Жуырда Астана опера театрының сахнасында Шапиньяна және Шехерезада балеттерінің премьерасы өтті. Бір-біріне ұқсамайтын екі қойылымды Астана опера балет труппасының жетекшісі Алтынай Асылмұратова және Ресейдің халық артисі театр режиссері Андрей Слиепа бірлесіп қойды. Фредерик Шопеннің шығармаларына билеген солистер Шапиньянаны өз деңгейінде алып шығуға барын салғандай. Бұл балетті алғаш рет 1907 жылы Ресейдің танымал хореографы Михаил Фокин Мариинский театрында қойған болатын. Судан бері бұл классикалық туынды балет өнерінің мұрасына айналып отыр. Сюжеті жоқ, романтикалық жанрда шыққан лирикалық балет көрерменді өткен ғасырға жетелейтіндей. Шапиньяна бір актілі балеті өзінің құрылымы мен ерекшелігіне байланысты француздың балет бланк, яғни ақ балет деген жанрына жатады. Сахнада тек 24 солист қана өнер көрсетті. В этом есть изюминка этого балета. Шапиньяна балетінде оқиға желісінің болмауы оның негізгі ерекшелігін көрсетеді. Сонымен қатар мұнда әдемі әуен де керемет үйлесім тапқан. Өз тарапыңнан оқиғаны ойлап табудың, құрастырудың қажеті болмағандықтан да болар. Өзімді бұл балетте өте жайлы сезінемін. Алпарсы музыкасының ырғағымен шыққан Шехерезада балетінде махаббат хикаясы туралы айтылады. Сахналық декорацияда солистер киімі де түрлі түсті болуымен ерекшеленеді. Бұл туынды арқылы бір сәтке болсын шығыстың бай мәдениетімен танысуға мүмкіндік болды. Сырт көзге Шахрияр Султан мен жары Забиданың арасында таза махаббат сезімі бар сияқты болып көрінуі мүмкін. Шын мәнінде әйелінің сатқындығы туралы айтылатындығын балет барысында түсінуге болады. Екі қойылым да бей жай қалдырмады. Олар әртістердің өнеріне тәнті болып тарқасты. Тәуелсіздік сарайында Рүстем Беркінбаевтың «Үміт жолы» атты алғашқы көрмесі өтті. Ол бірнеше жыл бойы салған картиналарын көрермен назарына ұсынды. Оның ішінде табиғатты суреттейтін қысқаша этюдтері де бар. Негізі импрессионизм бағытта сен. Өткен түстері жақсы. Көмін түстік шешімдер өте көп деп айтуға болады. Бір жағынан адамның көңіл күйіне де бір әсері бар. Рүстем Беркінбаев шығармаларынан түстердің тазалығына мән беретіндігін байқауға болатындай. Суреттерінде өмірдің қас қағым сәттерін бейнелеу арқылы көрерменге үлкен ой тастайды.